Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге үй жағдайында нектар сок дайындайтын боламыз. Яғни өріктен табиғи шырын дайындайтын боламыз. Өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Бар жоғы 4 килограмм өріктен 10 литр сок шығаратын боламыз. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Ең бірінші өрікті жақсылап жуып тазалап аламыз. Және де барлық өріктің дәндерінен тазалаймыз. Өріктеріңіз барынша жақсы піскен, жұмсақ, тәтті түрін алсаңыздар, соктарыңыз одан сайын дәмді болып шығады. Осылай мен 4 келі өріктен жасадым. Егер одан да көп жасағыларыңыз келсе, 2 еселендіріп жасасаңыз болады. Мысалға 8 килограмм өріктен 20 литр сок шығады. Солай көбейтіп жасай бересіздер. Менде бұл жерде 4 килограмм өрік. Барлығын осылай дәндерінен тазалап аламыз. Және де үстінен су құятын боламыз. 6 литр су құямыз. 4 килограмм өріктің үстінен 6 литр су құйып, қақпағын жауып, қайнатуға қоямыз. Бір қайнап шыққаннан кейін, бір бұрқ етіп қайнап шықса жеткілікті. Ол бізге жаңағы блендермен езуге ыңғайлы болу үшін осылай бір рет қана бұрқыратып қайнатып аламыз. Өріктеріміз жұмсақ болып шығады. Сол кезде блендермен езгенде оңай болады. Дәл осылай барлығын блендермен езіп, ситаның көмегімен сок шығаратын боламыз. Осылай барлық соктарды ситадан өткіземіз. Барлығын осылай ситадан өткізіп, соктың шырынын шығарып алатын боламыз. Осындай артық заттарын алып тастайсыздар, өзі осылай бөлініп қалады, қараңыздар. Осылай барлығын ситадан өткізіп болған соң, қайтадан ыдысымызға құйып, қайнатуға қоямыз. Қарасаңыздар, қою керемет болып шықты. Міне барлығын осылай құйып аламыз, үстінен қант саламыз. Мен 10 литрге 1 килограмм қант қостым. Өздеріңіз дәмін көріп, аз қоссаңыздар да болады, немесе көп қоссаңыздар да болады. Ол сіздердің жаңағы тәттіні жақсы көретіндеріңізге байланысты. Өріктеріңіз тым тәтті болса, қант бұдан да аз кетуі мүмкін. Сол себепті дәмін көріп салыңыздар. Мен бұл жерде 1 келі қант салып, жақсылап араластырып, қайнатуға қалдырдым. Қайнап шыққаннан кейін бетіндегі көбігін міндетті түрде алып тастаймыз. Осылай барлық көбіктерін алып, дәл осы баяу отта 10 минут қайнатамыз. 10 минут қайнатқанның өзі жеткілікті. Міне дәл осылай 10 минут қайнатып аламыз да, банкілеріңізді алдын ала стерильдеп осылай қайнатып, қақпағында міндетті түрде мен қайнатып аламын. Барлығын осылай банкіге құйып, жауып тастайсыздар. Байқап тұрғаныңыздай жасалу жолы да өте оңай. Қыста рахаттанып ішесіздер. Дүкендегі соктан қарағанда әлде қайда пайдалы. Міндетті түрде жасаңыздар. Менің каналымда көптеген рецепттерді таба аласыздар. Сол себепті каналымның дамуына үлес қосып, тіркеліп алуды ұмытпаңыздар. Банкі, түрлі тәттілер, ыстық тағамдар барлық рецепті таба аласыздар. Видео ұнаса лайк басып, төменге комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға үлкен рахмет, сіздермен болған ләззат.